Республика көлемінде зорлық-зомбылыққа жол жоқ деп аталатын акция бастау алды. Шараның негізгі мақсаты тұрмыстағы зорлық-зомбылықтың алдын алуға және оны болдырмауға бағытталған. Бұл акцияның аясында біз бір қатар нысандарға барамыз, халықтың арасында ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Енді осы апталық арасында біз Арай Сити сауда ойын сауық орталығына, қамқорлық дағдарыс орталығына, аналар үйіне және басқа да профилактикалық қорғау нұсқамасын алған азаматтармен жұмыс жасау бағытында көптеген шаралар атқаратын боламыз. Жыл басынан бері өңірдегі қамқорлық дағдарыс орталығына 160 азамат көмекке жүгінген, олардың 116-сы кәмелет жасына толмағандар болса, 44 әйелдер. Аталған орталықта зорлық-зомбылықтың зардабын көргендер үшін 8 бағытта көмек көрсетіледі. Біздің орталыққа келгеннен кейін біз стандарттың шеңберінде барлық медициналық қызметтерді, педагогикалық, құқықтық, психологиялық, тұрмыстық бар қызметтер тегін алуға мүмкіндік болады. Жыл сайын қызмет алушылардың отбасына қайта оралуы жақсы көрсеткіш біздің өңірде. Тек қана 8% яғни әрі қарай отбасымен, агрессормен тұра алмаймын деп шешкен азаматтар, олар сотпен нақты нүктесі қойылып, бүгінгі сәтте орталықта бізде 40 қызмет алушы қызмет алуда, оның 12-сі аналар, 28-сі осы кәмелет жасқа толмаған балалар.